Мен осы Құлсары қаласының тұрғыны Баран Шығыров деген болам. 3 жылдан бері гемодиализ дейтін орталықтан ем алам. Мына қан тазалау орталығы. Күнара барып тұрамыз. Демалысына 3 рет келеді. Біз обслуживать етіп тұрған шетелдік Диаверум дейтін мекеме. Алғаш шығарыста бізге техникамен, тамақпен толыққанды қамтылғанбыз. Кейін ақша қысқарылды деген сылтауменен бізде тамақты алып тастады. Осыдан 1 жыл бұрын. Кейін осы соңғы 3-4 айдың турысында техниканы алып тастады. Жаңағы обслуживать етіп тұрған. Содан біз аудан әкімшілігіне арқылы райсебезден инватакси бөлініп, сонымен қазір апарып әкелу мәселесі шешілді. Здание бұрын ескі зданиеде тұрғанбыз, жеке адамның. Қазір аудан ауруханадан бір жақсы здание беріп, орналастық. Ол жөнінен біздің ризамыз. Ендігі мәселе тамақ мәселесі. Сосын біздің пайдаланып жатқан аппараттарымыз бәрі ескі, бұзылып қалады. Очередьке тура келеді, 300-400 шейін алып жүр даже. Сол мақсатта аудан әкіміне февраль айының аяқ жағында 5-6 адам кіргенбіз. 40 адамдаймыз қазір, себеп жылма-жыл көбейіп жатыр. Мен келгенде 28 адам еді, қазір 40 адам. Ал оның арасында өтіп жатқандары қаншама, мысалы өмірден. Енді сол аппарат бізге тікелей жұмыс жасап тұрғасын, біз соған тәуелдіміз. Аппараттарымыз ескі. Сол жаңа аппарат беру жөнінде талап қойдық. Сол тамақпен обслуживать етуден талап қойып барғанымызда біз Қаражан ауылда болмай, Айшуақова Гүлнәпис ханым қабылдады. Жақсы түсіністікпенен жағдайымызды ескеріп, сол жерде аудандық больницаның бастығына телефон соғып, бізді тамақпен қамтамасыз ету жөнінде уәдесін берді. 3 күннен қалмай бастап береді деп. Сосын аппаратты қай мезгілде? Және бір мекемеге хабарлап, сонда көмектесу керек. Осындай біздің жағдайымызды түсіндіріп айтып, ол біздің көзімізше қандай аппарат керек, соңғы модельдегі аппарат болса жіберіңдер, мен алып беремін деген уәдесіменен біз сол әкімшіліктен көңілді шыққанбыз. Бірақ міне осынша уақыт өтті, соны бірде-бір орындалған жоқ. 2 рет айттық, хабарлама жібердік, бірақ жауап ала алмадық. Міне ақыры енді бір нәрсе бастағасын оның түпкі жауабы болу керек. Сондықтан біз облыстық Ақжайық газетіне жүгінуге тура келдік. Ләззат Қарағанды, сіз сол үшін шақырдық. Сіз бұл қашаннан бері сонда бардыңыздар сіздер? Мен осыдан 3 жыл бұрын, майдың кеше 15-інде 3 жыл бұрын. Сізге ма? Аудан әкімшілігіне қашан бардыңыздар? Аудан әкімшілігіне біз февраль айының 20 мен 30-ның аралығы, енді дәл уақытын қазір айта алмаймын. Бірақ артынан мен аудан әкіміне 2 ұсыныспен бардым. Бірі мына Жем өзенінің тасу кезінде өз ұсынысымды айтып, өз немді ескерсін деп барып айттым, бірақ ол ескерілген жоқ, бірақ тыңдалды, қатерге аламыз деді. Екінші, сосын мына болашақта